Баршаңызға сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қазіргі таңда хит болып жатырған қатырылған чебуректердің дайындау жолын ұсынатын боламын. Қонақ келген кезде шығарып бірден пісіре бересіздер, ешқандай да ерітудің қажеті жоқ. Ал ендеше барлық құпиясын білу үшін менімен бірге болыңыздар. Алдымен қайнап тұрған бөлме температурасындағы суымызға тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және оның үстіне сұйық майды да құйып, біркелкі барлығы толықтай араласқанша араластырып аламыз. Електен өткізілген ұнымыздың үстіне барлығын бірден құйып жіберіп, қатты қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз міндетті түрде қаттылау болады баста иленіп жатқан кезде. Оны көптеу секілді сезіледі, бірақ та ешқандай да артық су қоспай осы қамырымызды илейтін боламыз. Видеоны бөлмей әдейі ұзақтау қылып түсіріп жатырмын. Мінеки осындай қамыр илене бастайды. Қолға өте ауыр, қатты болып сезіледі, бірақ та уайымдамаңыздар. Кішкене бөлме температурасында салфан пакетке салып қойғаннан кейін ол жұмсаратын болады. Тіпті ұнсыз жаятын боласыздар. Мінеки жақсылап июі қанған қамырымызды салфан пакетімізге салып, бөлме температурасында жарты сағаттай қалдыратын боламыз. 20 минут жарты сағат жеткілікті. Оған дейін біз салмасын дайындап аламыз. Салмасына мен фаршпенен, яғни пиязды пайдаланатын боламын. Өз қалауыңыз бойынша картопты пісіріп те езіп пюре ретінде пайдалансаңыздар болады. Жақсылап суы тартқанша қуырып алатын боламыз фарштарымызды. Оның үстіне пиязымызды салып, араластырып піскенше қуыратын боламыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша тұзыңызды, қара бұрышыңызды және қызыл бұрыш қоссаңыз да болады, қоспасаңыз да болады. Жақсылап біркелкі араластырып, баяу отта піскенше жаңа пісіріп алатын боламыз. Арасында буын шығарып, араластырып тұруды да ұмытпаңыздар. Дайын болған кезде осындай күйге енеді. Оны бөлек ыдысқа алып суытсаңыздар да болады, егер асығыс болсаңыз. Осы салманы дайындау барысында қамырымызды 1-2 рет иін қандыруды ұмытпаңыздар, яғни 1-2 илеп жіберіп, қайтадан салфан пакетке салып қойыңыздар, сонда қолға жабыспайтын әдемі жұмсақ қамыр дайын болады. Сонымен қатар достар, менің арнама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Менің арнамда өте көптеген мастер-класстар жарияланған. Соны қарап, өз пайдаларыңызға, кәделеріңізге жаратыңыздар. Мінеки біздің қамырымыз дайын, енді грамдап бөліп алсақ болады. Байқасаңыздар, өте жұмсақ, жұмсарған алдыңғыдан. Енді 25 грамнан бөліп, мен кішкентай зуалаулар жасап аламын осындай. Түйген кезде де барлық жағын бірдей етіп, дөп-дөңгелек етіп түйіп алыңыздар, және міндетті түрде салфан пакетке салуды ұмытпаңыздар. Бұл не үшін? Біздің қамырымыз жұмсарып, беті кеуіп қалмас үшін қажет. Барлығын осылай алдын ала дайындап аламыз. Мінеки осындай етіп дайын болды. Енді ауа кірмейтіндей етіп бетін жауып алатын боламыз. Шетінен 5 данадан шығарып қойып осылай жайып аламын. Өте жұқа да емес, қалың да емес, орташа жұқалықта жайып алсаңыздар болады. Бұл чебуректерді әсіресе, егер 1 ай бұрын қонақ күтуді жоспарлап жүрген болсаңыз, алдын ала дайындап, морозилкеде қатырып қоюға болады. Қажет кезде шығарып пісіре беретін боласыз. Мінеки барлығын осылай жайып, салмасын 1 шай қасықты толтырып салып жатырмын. Өз қалауыңыз бойынша саласыздар. Және жақсылап бетін жабамыз, яғни ауасын шығарып, жабу қажет болады. Осылай жапқаннан кейін де қолымызбен шеттерін жауып шығамыз. Бұл біз майға пісіріп жатқан кезде ішіндегі салмасы шығып кетпеу үшін қажет.
Чеберектердің барлығын шетінен осылай түйіп аламыз, ауасын шығарып. Енді осы дайын болған чеберектерге әсемдік үшін мен шанышқының ұшын пайдаланатын боламын. Бұл әрине өз қалауыңыз, міндетті емес. Дайын болған чеберектерімізді осындай доскаларымызға жинап, 4 сағат кемінде морозилкеде қатыруымыз керек. Одан бұрын алып қоймаңыздар. 4 сағаттан кейін міндетті түрде салфан пакетке жинап алып қойсаңыздар болады. Қажет кезде бөлме температурасына шығарып, майға пісіре берсеңіздер болады, екі шетін қызартып. Мінекей 4 сағат өтті, осындай қап-қатты болып шығады. Менің арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.